Қостанайда тұңғыш рет ғылыми ойын-сауық саябағы ашылды. Мұражай тәсілімен жұмыс істейтін мекемеде 60-тан астам жәдігер бар. Бұйымдарды қолмен ұстап пайдаланып тәжірибе жасауға да болады. Ғылыми мамандар да кеңес беруге дайын. Саябақ физика мен химия ғылымдарының таңғажайыптарына тұнып тұр. Әрбір жәдігер өзінше бір қасиетке ие. Оларды қолданған адам қызықты құбылыстарға куә болады. Мұны ашудағы мақсат жас буынның назарын ғылымға аудару. Ғылымды оқулықтан оқып үйрену бір басқа, ал оны тәжірибе арқылы меңгеру мүлдем бөлек дүние. Өзін көзбен көріп, қолмен ұстап тұрғанда бәрі ұғынықты, қызықты. Бұл педагогикадағы ең басты тәсілдердің бірі. Елімізде экспо көрмесі өткелі жатыр. Әрбір жас ғылыми жаңалық ашуды, дүниежүзілік көрмеге қатысуды қалайды. Талапты жанға бұл жерден алар дүние көп.